балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Керемет адам еді. Батталдың жерлеу рәсімінің барлық шығынын өтеді. Онымен қоймай апасына көмектесті. Ол деген үлкен ақша ғой. 9 күн өтсе де өлтірген адамды әлі тапқан жоқ. Бұл қалай болғаны? Аңсар оны суреттеп берді емес пе? Баттал сондай жақсы адам еді. Табар. Азақ күн өтті. Оның үстіне оның орнында болған кез келген адам солай істер. Жоқ, кез келген емес. Батталдың жұмысы сондай болады. Оған бұл адам өлтіретін болса, бұл дұрыс емес жұмыс. Сәреден болды. Қазір ешкімге оңай емес. Әсіресе маған. Өзіңді кінәлама. Сен ол жерде қашып кетпей төбелестің емес пе? Аңсар, егер бұл кездейсоқ нашақор болмаса шы, маған сондай ой келіп тұр. Қалай сонда? Жалдамалы адам өлтіруші. Ол жерде нашақор қайдан жүр, өмірі болмап еді, кенет пайда бола қалды. Менің өлім кімге қажет? Егер де ол жалдамалы адам болса, ол пышақпен емес қарумен келер еді. Кейбір рас айтады. Ол кәдімгі нашақор емес, жалдамалы адам өлтіруші болса ше. Апаң айтсаңызшы, саған күзетші қойсын. Сен айтпасаң, мен айтамын да. Дұрыс, енді қайта шабуылдауы мүмкін. Сендер детективті көп көргенсіңдер ғой деймін. Өмірде олай болмайды. Егер жалдамалы адам болса, ол да алыстан мүмкін қарумен атар ма еді. Не қажеті бар менің қасыма келіп өз өмірін қатерге тігіп? Сен оны сырт жағынан келді дедің ғой. Иә. Yeah. Бәлкім ол сені өлтіргісі келмеген шығар. Ұрлап әкетіп, ақша талап еткісі келген болар. Қыздар. Расында да. Несі бар? Бәрі мүмкін. Бейбі, сен тезет менің жаныма көш. Көш дегенің қалай сонда? Маған жасаған ұсынсың ба? Солай десек те болады. Маған тұрмысқа шық деген түрің ба? Сенің денің сау ма? Кім бұлай ұсынысты жасайды? Жоқ, енді үйленбесек те бұлай жай жаныма кел деген ба? Сен мені кім деп ойлайсың өзі? Көш сенде. Бейбі. Бейбі. Ал не істедіңдер? Не? Далбаса. 9 күн өтті емес пе? Ақшаны сендерге не үшін төлеп жүрмін, а? Осының бәрі әдейі мен үшін ұйымдастырылған тапсырма болуы мүмкін. Сондықтан аңсардан көздеріңді алушы болмаңдар. Ең болмаса осыны істей алатын шығарсыңдар. Иә. Ғайша Мұратқызы, сізге Зара келіп тұр. Зара? Иә. Кірсін. Сәлеметсіз. Зара! Қандай әдемі болып кеткенсің. Байқаймын, сіз де құлпырып кетіпсіз. Рахмет. Төрлет. Қалайсың? Жақсы, керемет. Қандай қуаныштымын. Тергеу қалай жүріп жатыр?
бірдіңе таптыңыздыр ма? Әзірше онша емес. Өзің қалайсың, атаңнан қалай? Бәрі жақсы. Тойға дайындалып жатыр. Қандай тойға? Күйеуге шыққалы жатырмын демеш. Несі бар? Мен тұрмыс құра алмаймын ба? Сіздің балаңызды өмір бойы күтіп жүрмеймін ғой. Дұрыс айтасың. Жоқ, мен олай айтайын деген жоқпын. Жарайды, ол кім? Бақытты адам кім айтшы? Ол Рахман. Өте ірі кәсіпкер. Алтын өңдеумен айналысады. Құдай бергенов емес пе? Дәл өзі. Мен оны білем. Ол екеміз бірге институтта оқығанбыз. Иә, ол да жас емес. Сіз секілді тұра. Бірақ өзін жақсы сақтап келеді. Айтпақшы. Аңсар екеуіңізді тойға шақыруға келдім. Солай ма? Рахмет, міндетті түрде барамыз. Иә, көйлекті де сатып алған шығарсың. Иә. Екі апта бұрын Миланға барып қайттым. Миланның? Неге Парижден алмадың? Аңсар айтып еді, жақсы ол жерде ательелер ашылды деп. Аңсар, соңғы кезде алмаған мүлдем ұнамай қалды. Не? Париж дегенім ғой. Түсінші мен, мен сенің сөздеріңді дұрыс деп ойладым. Әрине менікі дұрыс. Бірақ менің үйіме көш дегеніңе әр жұрттың көзінше мен не қайдағы бір жеңілтек қыз деп ойлайсың ба? Тегі, оның не қатысы бар? Аңсарға тағы шабуыл жасалса, сен жанында болсаң, саған бірдеңе болса қайтем. Сен қорғағың келеді. Баттал сияқты сен де өліп кетуің мүмкін ғой. Демек, сен де бұл жалдамалы кісі өлтіруші болу мүмкін деп ойлайсың ғой. Олай да болу мүмкін. Сен мені сүйесің бе? Әрине сүйем. Сондықтан сен маған ұсынысты осындай түкке тұрғысыз әдіспен жасадың ба? Мен саған тек қамқорлығым ұсындым. Не? Сен маған үйленгің келмейді ғой. Иә? Сен... Шек көрем сені. Ебі. Не деген ұмбаған едің? Не деген қыз өз? Шақыруды аңсарға беруді ұмытпайсың ғой. Әрине, қымбаттым. Міндетті түрде. Иә. Сен көмек қажет болып жатса хабарлас. Рахманның барлық жерде ірі таныстары бар. Ұсынысыңа көп-көп рахмет. Бірақ әзірше керек емес. Әлгі жағдайға орай жаңалық болып жатса айтарсың. Айтпақшы. Қандай да бір болжамдар бар ма? Болжам көп. Біреулер мүмкін әделіп тапсырыс берген шығар дейді. Тергеушілер нашақорлардың ісі болуы мүмкін дейді. Білмеймін. Нашақор шығар. Аңсар түрін есінде сақтап қалмап па? Сақтап қалыпты және суретін де салып берді. Ұқсай ма? Мен қайдан білейін оны білмеймін ғой. Ұқсай ма, ұқсамай ма? Иә, әрине. Мен де қайдағын айттым ғой. Мүмкін сенде суреті болса көрсетерсің. Танып қалатын шығармын. Кім сен бе? Енді кім біледі? Танысың ба? Жоқ, танымайды екен. Алып тасташ, қорқыншысын ай. Бұл кім болды екен сонда? Бұл адамға менің балам не істеп қой мүмкін? Мен маған байта. Иә, әрине. Аңсар жақсы жігіт, шымында да өмірінде ренжітпеген шығар. Мен ренжіткенім болмаса. Сен оған ренжіме. Өзің білесің ғой. Жүрекке әмір жүрмейді деген бар. Бұрын бұл айтпайтынсың. Қымбаттым, мен анамын ғой. Иә, иә, бәрі дұрыс. Өмір бәрін өз орнына қояды екен. Көріп отырғаның дай. Түсінбедім. Бұны мен не айтқым келді?
Өзім жайлы айтам, Қайша. Өзім жайлы. Жақында тұрмысқа шығам. Жаңа өмір дегендей. Мен сен үшін өте қуаныштымын. Сенің бақытты болуыңды тілеймін. Рахмет. Жақсы, мен кетейін. Жақсы. Көріскенің өте қуаныштымын. Сау бол, Қайша. Сау бол. Жәреден ойымды ма? Кімге керек мен? Маған өте ауыр. Қорқынышты түстер көрем. Баттал келіп, үсті басы қаңған болып маған қарап тұрады. Мүмкін сен сол мәселелер көп ойлайсың, сондықтан болар. Бүгінгі көрген түсім тіпті жаман. Баттау жолда жатыр, ал мен оның басын ұстап отырмын. Кенеттен қарасам, ол саған айналып кетіпті. Маған? Мүмкін ұйқы алдында дәрі ішесің бе? Білмеймін. Мүмкін бәрі басылар. Ау, сенің түсіңе ештеңе кірмеймін. Жоқ. Бейбі қайда? Мен ақымақпын. Немесе ол бір түрлі. Бағана ғана татуласқанбыз. Қайтар ренжіп кетіп қалды. Неге олай? Сен оған не деп қойдың? Саған неге ол ренжіп қойдың? Ондай ештеңе айтқан жоқпын. Оған алаңдайтынымды айттым. Оны қорғағым келетінін айттым. Саған тағы шабуыл жасалса, бейбі жанында жүрсе не болмақ? Бұған сенімен бірге тұрудың не қатысы бар? Ол аңсар мен емес, менімен бірге тұрады ғой. Дұрыс қой енді. Аңсар саған қонаққа жиі келеді ғой. Ал бейбі сенің жанында тұрады. Бізді біреу жарып жібереді ғой деймісің? Бәрі де мүмкін. Қараспанды төндіре бермеші Қайрат. Онсыз да жүрегім орнында емес. Жарайды, мен түскі ас ішіп болдым. Кетейін мен. Уайымдама, бейбі әлі басылады. Басыла. Кешке кездесеміз ғой. Жарайды, сен жұмысқа кешірек барасың ба? Иә, мен құрылысқа кіріп шығуым керек. Жарайды, кездескенше. Сау бол. Сау бол. Сонымен екінші әрекет қашан болады? Мен оған телефон соға алмаймын. Сен соны түсінбейсің бе? Қысқасы былай. Мен бүгін келем. Оны тап. Қорқып тұрған ешкім жоқ. Сендерге қайдан ғана жол ғой. Ана нашақордың қолынан түк те келмейді. Керемет күлдер? Иә, өте әдемі. Тек маған демеш. Саған, саған. Міне, алып кел жаңа. Мұнысы несі? Оған басқаша қалай түсіндірсем болады? Диана, мен бір сағаттан кейін келем. Фатима келу керек болатын. Күте тұрсын. Жарайды. Сен неғып жүрсің? Мен Дианаға құжаттарды алып келдім. Мен сені жұмысқа қайтадан шақырған себебім, сату бөлімінің бастығы екі аптаға демалысқа кетеді, соған бастық боласың. Сауда бөлім бастығының орнына? Әне, қолыңнан келмей ме? Жоға келеді. Жай, қазіргі жұмысым не болмақ сонда? Ондай болса бар да, таныс жұмысыммен. Ол қандай әдемі гүлдер. Кезекті ғашығым сыйлағаны ма? Жоға. Диана, бұл қалай? Түсінсем бұйырмасын. Ақылға сыймайды. Диана.
кіргіш мен. Кіргіш мен. Кешір, мен ақымақпын. Білем ақымақ екеніңді. Көрінгенім сені. Ен не деймін мен? Үнем осылай дұрыс сөйлемеймін. Сен мені мазақ етіп жүрсің. Саған мені не керек? Сенің қасында болғым келеді. Сен мені сүймейсің. Сүйем? Қалай түсінбейсің? Сүйем. Сүйесің бе? Бірақ үйленгің келмейді. Үйленгің келеді? Сен ғой мен сүймейтін. Үнем баттал тұрал айта бересің. Ол батыр, ол мықты деп. Енді ол сияқты болу үшін мен де өлейін бе? Шын айтасың ба? Нені? Ха, шын айтам. Шын. Ендеше маған дұрыстап ұсыныс жаса. Маған тұрмысқа шығасың ба? Әлі болмайды. Батталды жерлегеніміз жаңа ғана. Міне? Бірақ некелесіп қоюымызға болады. Некелесіп? Ол қалай? Міне? Ал? Мұнау мен ба? Сенде басқа жүзік бар ма? Жоқ. Жарайды. Бибі, маған тұрмысқа шығасың ба? Мен ойланам. Сен мен есімнен азыстырып бітіретін шығарсың. Тезірек ойланды, мен жаныма көшірей ма? Басықтырма мені. Болды енді, сүйшкәне. Маған көмектес. Қайырлы күн. Сіз кездесуге жазылған бедіңіз? Бастық жоқ. Шынмен де мен Ғайша Мұрат қызына емес. Асыл іздеп едім. Қайда екен айтып жүрмейсіз бе? Түсінікті. Қазір хабарласайын. Кім деп айтайын? Досым. Асылға курьер келіп тұр. Қабылда бөлмесіне келсін. Султан, сен мұнда қайдан жүрсің? Есік арқылы келдім. Саған не керек? Түсінікті, күзетке хабарласайын. Қажет емес, тұра тұрыңыз. Мен Асылды бүгін кешке театрға шақырғалы келіп тұрмын. Мені гүлге аллергиям бар. Өкінішті. Ал театрға ш? Султан, араласқаным үшін әрине айып етпеңіз. Бірақ сіз Асылдың жұмыс жасауына кедергі келтіріп жүрсіз. Тыныштық беруіңізді қанша рет өтінді? Бізді полицияға хабарласуға мәжбүрлемеңіз. Сіздің даусыңыз сондай керемет. Әр сізге қатал болған соншалық жарасады. Сағат 6-та кіре берсек деп. Мен бармаймын. Шықпаймын да. Бүгін осында түнеймін. Мен Аңсарға мені жұмыстан алып кетті деп айтамын. Неменең емессің? Қайда анауың баған? Қазір келеп. Ма, шекілдеу ұшақ. Тұрышта қойылды. Басың қалсын шекілдеу деп. Қашан келеді деймін? Менің мұнда күтіп отырғаныма 2 сағат болды. Сен ешкім ұстап отырған жоқ. Жолың ашық бара қой. Мені күттіңдер ме? Міне мен келдім. Сен ақшаны алдың. Сонымен қайда нәтижесі? Қайда? Қайдасы емес, көрде. Кім жатыр көрде? Ақымақ, сен басқа адамды өлтірдің. Иә, содан. Содан дегенің не сөз? Мен саған 2 есе көп ақшаны не үшін төледім? Өлтіру үшін емес, майып қылу үшін. Енді тапсырысты орында.
берші. Зара, қараш, сен басынан бастап бізге дұрыстап түсіндір. Мүмкін біз дұрыс түсінбей қалдық. Мүмкін сен бізге дұрыс түсіндірмедің. Мен нені саған дұрыс түсіндірмедім? Мен саған адамым бар деген соң келдім. Иә. Жай ғана аңсарды таяққа жығу керек болады. Аңсар Шерәлиевті таяққа жығу ма, әлде жай қорқыту ма? А? Сабау керек еді. Ол мені сұмдық ренжітті. Мені ана Ақмақ Рахманның құшағына лақтырды. Ал сендер, түк істемедіңдер. Несі түсініксіз? Былай, Балақай. Бер жақындашы. Ашуыңды бас. Мен саған бәрін түсіндірем. Кел, отыра бар. Қорқпа. Бұл жерде азығына шешілмей тұрған шаруа бар. Міне, соны талқылауымыз керек. Сонымен шелмекті түгел таусасың ба? Асықпа. Бізде әлі уақыт бар. Қайдағы уақыт айтып тұрсың? Сендерде жеткілікті уақыт болатын. Қанша? Оны нәзерден сұрайық. Дайын. Ал енді сөйле. Нені айтып тұрсыңдар? Бізге ақша керек. Ақша. Қайдағы ақша? Сен мен ақмаққа ұқсатып тұрсың ба? Тыңда, Балақай. Бізге 200 мың доллар керек. Қанша? 200 мың доллар. Мен саған бірде бір тиын да бермеймін, Михайло. Сенің жұмысың 5 теңгеге де тұрмайды, түсінің ба? Сен менімен қалай-қалай сөйлесіп тұрсың, а? Тыңда. Дәл қазір сені бүкіл айтқан сөзіңді нәзір бейнем жазбаға түсіріп алды. Түсінікті ме? Енді не істер екенсің, көрейік. Жазба өте анық және жарық жерде түсірілді. Иә. Мына файлдың ішінде бейне жазба сақтаулы тұр. Мен бұны арнайы бұғаттаумен сақтап тұрмын. Сен бізге бүгін 100 мың доллар бермейтін болсаң, полицияға апарып тапсырамын. Сен Ансар Шерәлиевке арнайы дайындаған қылмысың үшін айыпталасың. Дәл солай. Қалай, Балақай? Бұған не айтасың? Сендер не? Мен мұндай ақшаны қайдан табам? Қайдан? Сен бай, ауқатты, лауазымды адамға тұрмысқа шыққалы жатқан жоқсың ба? Міне, содан алып бересің. Соның дүниесінен алып бересің. Түсінікті ме? Кәне енді. Көзіме көрме, жоғал. Фатима, сәлем. Барсың ба? Келіп қойын ба, кешірші күтіріп қойғанына. Иә, қалай жағдай? Кездесуден келе жатырмын. Тергеушілермен сөйлесіп келдім. Олар айтады, аңсардың жек көретін адамдардың арасынан қылмыскерді іздеу керек дейді. Сонда кім деп ойлайсың? Бір күдігім бар. Бүгін Зара келіп кетті маған. Иә. Қимылдарының бәрі бір түрлі ұнамады. Енді ол деп ойлап қалмайтын шығарсың. Қойшы. Кім біледі? Оны аңсар тастап кетті емес пе? Ұнатпай. Енді ол Рахманға күйеуге шығайын деп жатыр. Жоқ, бәрібір. Қарапайым қыз ғана Зара деген. Білмеймін, қарапайымға ұқсамайды. Оның денсаулығында бір кінәрат бар дейді. Түсінбедім. Сонда қалай? Ансардың айтуы бойынша, ол мектепте екеуі оқып жүрген кезде ауырып, ылғи да сабақтан қалатын дейді. Бас істемейді дейді осы. Иә? Қиын болған екен онда. Жылына бір рет, екі жылда бір рет анда санда емделіп жүр дейді. Кім біледі? Иә. Мүмкін ол Ансардан кек алайын деген шығар.
Онда Аңсар не дейді оған? Сен оған айтпедім? Жоқ. Аңсарға айтпаймын мен. Бәрін өзім анықтауым керек. Ол қазір жұмысымен келіп отыр. Ал ана қызшы, бір шешімге келіп педің сен? Ол қызды жұмысқа алдым. Сенің айтқаның бойынша уақытша жоғарылатып қойдым. Енді бір сәтін күтіп отырмын. Ой, Ғайша. Менің айтқаным бойынша. Жоқ. Мен сен сияқты қатыгез емеспін. Жарайды, болсам болайын. Қатыгез болуға менің себебім бар. Өйткені менде ол. Сен өңгі қыз ғой, түсінбейсің, Фатима. Жарайды, кетуім керек. Қой, ерте кеттің ғой. Анамның шаруаларын бар еді. Сен отырама десем, жарайды, шарып салайын сені. Кеттік. Жүр, біреулер тексеріп қайтайын. Е, сен мұнда не істеп жүрсің? Есеп бөлімінде. Құжаттарды меңгеріп жатқанмын. Мынау жол плиткаларын өндіру фирмасымен тез арада келісім шарт жаса. Бұрынғылар бізді ұятқа қалдырды. А, жарайды, үлгілік келісім шарт болады ғой. Енді одан басқа қандай болу керек еді? Тез арада жаса, мен бүгін қол қоюым керек. Шықшы, мәселе бар. Ия? Не мәселе. Не мәселе дейсің? Сізде көрмейсің, а? Ия. Ия, көрмейсің деймін сау. Сен жынсың ғой. Не? Ол. Өзі менің мойныма. Сәт мені тыңдап ал. Екінші рет мен асылдан сен гүл жіберде болмаса мазамды алып жүр дегенді естісем, аяғын сындырамын. Естідің бе? Естідің бе деймін саған, Аңсар! Аңсар! Не болып жатыр мұнда? Ештеңе емес. Енді сен көрмейтін ойын түсіндің бе? Қайырлы күн. Айша Мұратқызы. Түсіндірші маған. Кім жайлы айтып жатыр ол? Ол асылға тыным бермей жүрген жігіт. Мен оған өзінің қалай ұстау керектігін түсіндірдім. Асыл де. Жарайды енді. Мүмкін екеу дос шығар. Қайдағы дос? Күнделікті гүл әкелетін адам дос бола ма? Бәсе. Кеңседегі гүлдің бәрі қайдан келді десем? Жарайды, асыра сілтеп жүрген сияқтысың. Бірнеше рет әкеп тастаған екен, онда тұрған не бар? Сіз не айтып тұрсыз? Қалай онда тұрған не бар? Онда тұрған не бар? Баламын кеңседегілердің бәрі көрді. Мен өз көзіммен көрдім. Ана жігіт көлігімен алып келген кезде күлімсіреп машинасынан шығып келе жатқанын. Мүмкін араларында бір нәрсе бар шығар. Өзінен сұра. Егер ол саған айтса. Ол мен ештеңе жасырмайды. Жарайды, жарайды, жарайды. Тағы да мені қаралап тұрсың деп ренжисің. Есіңде ме? Ана Сафуан, Болат мұнайшы маған тонна-тонна гүл әкелетін. Сыйлықты әкелетін. Мұнда тұрған не бар? Мен оларға бәрін түсіндірдім. Маған ештеңе олардан керек емес деп. Сосын олар мені жайыма қалдырды. Бұны не үшін айтып тұрсыз? Балам, егер жігіт қызды жайына қалдырмаса, яғни қыз жігіттің бетін қайтармады деген сөз. Сенің асылыңа солай ұнайды жүрген яғни. Қойыншы. Немене қоям? Сенің уәдең бойынша мен ол қызды жұмысқа қайтадан алдым. А оның істеп жүргені не?
Көзіңді аш. Қара дұрыстап. Апа, рахмет. Болды. Мен өзім шешем. Жарайды. Айтпақшы, саған шабуыл жасаған күні сен жалғыз өзің үйде болғансың. Ол қызды ана жігіт көлігімен тағы да алып келген. Білесің бе? Асылыңның сол күні кіммен жүргенін білемісің? Түгінші күтіп қалды ғой. Зара, көйлегің сондай әдемі. Дайыма саған не болған? Ештеңе. Мазамды ала бермеш. Көйлек ше. Көйлегіңмен бірге қоса құрып кетші. Не? Зара. Я мен. Кім бұл? Бұл аса маңызды істер бойынша тергеуші. Аты жөнім Ұлан Үмбетәліұлы Сұлтанов. Иә. Сізбен кездесе аламыз ба? Не үшін? Сізге қояр сұрақтарым бар. Қандай сұрақтар? Кездескенде айтам. Менің уақытым жоқ. Менің тойым бар. Тойыңыз дәл қазір емес шығар. Сізге тергеу комитетіне келу керек. Бір сағаттан соң келе аласыз ба? Жоқ, бара алмаймын. Сізге керек па? Өзіңіз келіңіз. Не болды қызым? Кім телефон соққан? Келеді қазір. Көресің. Қалды? Тыныштық па? Қолыма не болған? Сен Сұлтанмен кездестің. Демек келген екен ғой, ә? Келді. Енді бекер істедім бе деп өкініп отырмын. Өкінгені қалай? Енді Гүлді бірінші рет бермеген екен. Және де күнделікті жұмысқа кеп тастайтын көрінеді. Жұмысқа? Бұл тек бір рет қана болды. Мен саған айтам деп ұмытып кетіп. Ұмытып кеттің бе, әлде айтқың келген жоқ па? Сен не деп тұрсың? Сол күні ол бибекемізге келіп, жұмыстарына барып салайын деді. Ал сен қуана отыра салды. Жоқ, мен қаламадым. Бибі онда мен жалғыз өзім кете беремін деді. Егер ол бибіге бір нәрсе жасап қойса, мен өз өзімді өмір бойы кешіре алмас едім ғой. Сонда қасында бибі де болды ма? Иә. Бірінші мені жұмысқа әкеліп тастады, сосын бибіні алып кетті. Білмеймін. Гүлді бірінші рет бермеген екен. Және де күнделікті жұмысқа әкеліп тастайды деп айтқан соң. Кім айтты ол? Айтты. Айша Мұрат қызы ма? Білемін, ол кісі мені жақтырпайды. Ал сен оған жол берме. Жанар, мен оған жол берген жоқпын ғой. Егер де сен жол бермесең, ешкім мазаламас еді сені. Білесің, мен анама күнделікті қанша еркектер гүл жібереді. Ол барлығын қайтарып салады. Сөйтіп ешкім мазаламайды. Тағы айшама. Сен дұрыс түсің. Анамның бұл жерде қатысы жоқ. Ол мына жерде жұмыс істейді, бәрі біледі, өсектейді, жеткізеді. Егер сол Сұлтан маған керек болса, мен сені шақырмас едім ғой. Қалауың не? Айтшы. Білесің бе? Жұмыстан кет. Иә, ертеңнен бастап жұмыстан шығасың. Қалай сонда? Мен енді ғана қайта келдім ғой. Маған жұмыс отыруға болмайды. Басқа жұмыс табамыз. Барлығы осы жерден кетсең болады, солай жақсы болады. Неге? Себебі мына анам бар, өзің білесің. Солай дұрыс деп ойлайсың ба? Иә, солай дұрыс болады. Жарайды. Ертең онда бір шұғыл тапсырманы орындап, сонымен болды.
Жарай тұр. Сәлем. Мұнда не болып жатыр? Сәлем. Қайсың? Жақсы. Қайрат екеуміз не келестік? Қандай керемет жүзіқ. Рахмет. Енді Қайраттың пәтеріне кетем. Мен жалғыз тастап кетесің менді. Сенің аңсарым бар емес пе? Не? Әрине. Мен жақында жұмыстан да шыққалы жатырмын. Енді пәтердің ақысын жалғыз өзім қалай төлеймін? Жұмыстан шыққаның жақсы болды. Ойымда өзім өлтесем. Жоқ. Пәтер менікі, демек өзім төлеуім керек. Шаританды қарызға берейін. Келістік пе? Әрине келістік. Ендеше бәріміз үстел басына жайғасайық. Мен тәтті торт пісірдім. Мен деймін, біз пісірдік. Жүріңдер. Демек, Ансар Шералиевке шабуыл жасаған адамдарды танымайсыз. Ешқашан көрмегенсіз. Мен сізге мың рет қайталап айттым. Танымаймын да, көргенім де жоқ. Неге маған ол сұрақтарды қойып отырсыз? Ансар Шералиев екеуіңіздің ара қатынасыңыз қалай? Қалай болсын. Біз бір-бірімізді 100 жылдан бері танимыз. Маған несіне қадалып қалдыңыз? Бұл не болған тергеу? Кеш жарқ. Қорғаушы қайда? Бұл менің болашақ күйеуім. Өте қуаныштымын. Ешқандай тергеу болып жатқан жоқ. Бар болғаны бірнеше сұрақ қойғым келді. Сұрақтарыңыз бүткен шығар деп ойлаймын. Е. Рахмет, Сара. Есіңізге бірдеңе түсіп жатса, хабарласыңыз. Міндетті түрде. Сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Олар неге саған келді? Олар барлығын тергеп жатыр. Не істерлерін білмейді тіпті. Барлығын дейсің бе? Бірақ сен бұған не қатысың бар? Қатысым жоқ. Айттым ғой, барлық таныстарын тексеріп жүр. Тапсырыс берді дейді ме? Талбаса, кімге керек ол? Түсінікті. Айтпақшы, көйлегің не болып жатыр? Үлгересің бе? Көйлегімнің жағдайы ғой дағдай. Бірақ маған бұның барлығы ұнамай тұр. Тергеуші, сұрақтар. Ана, Ғайша да, аңсар мен. Жақсы адамдар емес ау деймалар. Сен қалай ойлайсың? Мен олар жайында тіпті ойланбаппын. Ал маған олар тіпті ұнамайды. Міне, жаңа компания мен келісім шарт. Ақшаны аудардыңдар ма? Иә. Жарайды, бара бер. Ғайша Мұратқызы. Мен жұмыстан шығамын деп шештім. Неге? Менің жұмыстан кеткенім дұрыс болады. Жұмысқа қайта қабылдағаныңыз үшін сізге үлкен рахмет. Бірақ жеке басыма қатысты. Асыл, сен кеше ғана кірдің емес пе қайтадан жұмысқа? Бұлай істеуге болмайды. Түсінемін. Бірақ осылай болғаны дұрыс деп шештім. Бүгінгі күн мен қояйын ба? Иә, егер мүмкін болса. Жарайды, ертеңгі күн мен қояйын. Жақсы. Мұнда кетейін, не? Ертең қойып. Бара бер. Сау болыңыз. Бәтті. Мен жұмыстан шықтым. Иә, менің көңіл күйімді де түсіріп жердім. Өзім де көңіл күйім түсіп бәтті. Бірақ аңсар осылай дұрыс болады деді. Онда бір нәрсені біліп айтқан шығар. Бұл компания оның анасын кемес пе? Асылым, ертеме кеш пе бәріміз осы жерден кетеміз. Басқа жұмыс қарастырған шығарсың.
Жоқ, әрине. Ендеше мен достарым айтып, жаңа жұмыс қарастыруға көмектесейін. Рахмет саған. Барлығы үшін рахмет. Сені қатты сағынатын боламын. Хабарласып тұр. Телефон соқ, кездесейік. Мен ешқайда кетпеймін ғой. Рас па? Әрине. Екеуміз құрбы болып қала аламыз ба? Әрине құрбы болып қаламыз. Аңсар ғой. Иә. Не істедің, босадың ба? Иә. Қолын қойып берді. Асыл, уайымдамаған, бәрі жақсы болады. Осылай істеген дұрыс. Маған сенші. Біраз уақыт өткеннен кейін өзің де оны түсінесің. Мен саған басқа жұмыс тауып беремін. Жарай ма? Жарай, жақсы. Иә, әрине. Фатима анағыз кетіп қалды өз еркімен. Бірақ көңілім бір түрлі орынды емес. Солай де. А әлгі Султаның не болды? Ой, Султан. Тоқ қолынан келмеді ғой. Кетіп қалды ол да. Енді не істейтін болды? Білмеймін, енді менің балаларым 24 сағат оны бақылап қадағалап отырады. Мүмкін бір сырын беріп қалатын шығар деп ойлаймын. Бақылайтын болады? Ғайша, сенің есің дұрыс емес. Білемін, Фатина. Білемін.